Қазақстандық Айдын Рахымбаев Дакар 2015 ралли марафонында күрделі 5 кезеңнің қорытындысы бойынша үздік ондыққа кірді. Ел намысын қорғаған өзге жерлестеріміз 700 шақырымдық жолды сәтті еңсергенімен көрсеткіш көңіл көншіте қоймады. Бауыржан Исабаев мәре сызығын 28-ші болып кесіп 21-ші орынға табан тіреді. Ал Ардаевич, Сүникижев және Козлов бастаған экипаж мәреге 29-ші болып жетті. Сонымен қазақстандық Татра 19-ші орында.